Лексикалық қатені дұрыстаймыз. Айтылымның, яғни 8-ші картаның 2-ші сұрағында I don't mind there деген сөйлемнің орнына I don't understand it деп жауап береміз. Good day, students. So today we're going to discussing the summative assessment for term 1. Now we are going to discuss the listening task. At first listening task, then reading and writing and speaking. We are going talking or discussing all of the tasks for summative assessment for term 1. Окей, сонымен сәлеметсіздер ме оқушылар, бүгінгі видео сабағымызда 90-дық жиынтық бағалауды талдайтын боламыз. Оның ішінде тыңдалым, содан кейін оқылым, жазылым және айтылым. Тыңдалымға 6 балл беріледі. Бірінші тыңдаймыз және не істейміз, сәйкестендіреміз. Speaker 1, яғни бірінші айтушының, баяндаушы қай сөйлемді айтады, соны біздер сәйкестендіру керекпіз. Ескертетін жайт 1Б 2С деп жазып алмаймыз, жаттап алмаймыз. Себебі бұл тәжірибе барысында бұл сөйлемдердің орындары ауысып түрленуі мүмкін. Сондықтан тыңдалымды мұқият тыңдаймыз. 1. I used to lift weights, but I didn't really enjoy it. So that's when I started swimming. Now I do it about twice a week. It's much more fun. I go to a nice pool near my office. It's never too crowded, which is great. There are friendly people who go there, so it's a good place to meet people. Соңғы сөйлеме, there are friendly people who go there, so it's a good place to meet people. Неге де онда жайдарлы адамдар барады, яғни адамды кездесу үшін жақсы мекен, жақсы жер деп айтып жатыр. Speaker 1, яғни біріншісі сол A вариантына келеді. Мына жерге A деп жазамыз, немесе былай мен сәйкестендірейін, сіздер мына бос орынға A деп жазасыздар. Келесі екіншісі Speaker 2-ді тыңдайық. 2. Сіздер мына сөйлемді қарап отырмайсыздар. Speaker 2 осы сөйлемнің қайсысын айтады, соған сәйкестендіреміз. I go out every morning. It's a great way to start the day. It's more interesting than exercising at home like I used to. That was really boring. I go to a beach near my house. It's lovely in the early morning. There's hardly anyone there and you can listen to the ocean as you do it. Міне жаңаған айтты, There's hardly anyone there and you can listen to the oceans as you do it. Міне екінші speaker С вариантын айтты. Келесі ары қарай. 3. I used to play both tennis and volleyball, but I play mainly volleyball now. I think it's a lot more fun. I thought tennis was very tiring. It was also difficult to find a partner, and the courts were always crowded too. With volleyball, I have no trouble finding somewhere to play. Яғни волейбол туралы айтты. I have no trouble to finding somewhere to play. Яғни ол жақта ойнайтын мен адамды таппасқа болмады, яғни барлығы ойнады деген мағынада. Сонда үшінші спикер мен F. Мына жерге F деп жазамыз, Келесі төртінші спикер, төртінші баяндаушыны тыңдайық. 4. I used to take long walks every day, but it got boring. I wanted something more exciting, so that's when I took up rollerblading. It's really fun, but it's not as easy as it looks. It took me a long Дәл жаңағы осы сөйлемді айтты. It's really fun. Өте тамаша, but it's not as easy as it looks. Ол көргенде бірақ оңай болмады деген мағынада. Төртте сонда E, мына жерге E деп жазамыз. E яғни мына жер. Келесі бесінші спикер. long time to learn how to do it. I fell a lot at the beginning. The great thing is you can do it almost anywhere. My friends think I'm kind of strange because none of them do it, but I love it. 5. I finally bought myself a bicycle. It's a great way to keep fit. I think it's better than going to a health club. It took me a long time to learn to ride it in traffic. I nearly fell off a couple of times. Яғни велосипед туралы айтылып жатыр. Мына жерге 5-ке B деп, мына жерге B деп жазасыздар. It's a great way to keep fit. Өз формаңда қалу үшін өте жақсы жол. Жаңа велосипедте бұл жайында айтып жатыр. It's better than going to a health club. Яғни жаңа фитнес клубқа барғанша осы жақсы дейді, осы жақсырақ дейді. Яғни велосипедте бұл туралы айтып жатыр. Енді 6-шы спикер не дейді екен? I don't often go on busy streets because that can be dangerous, but there are plenty of places where I can ride near where I live. I use it to get to work sometimes, but only if the weather is nice. 6. I used to go to aerobics class, but I found it pretty silly, all that jumping around. So that's when I decided to take golf lessons. They can be pretty expensive because you have to buy all your equipment and club fees are high. People think it's very easy, but it's not. It's also good exercise because you have to walk a lot. It's a good exercise because you have to walk a lot. Бұл өте жақсы жаттығу, себебі сен не істеу керексің, жаяу жүру керексің, серуендеу керексің, көбірек деген мағынада екен. Енді жалпы барлығын сәйкестендірдік, ал сіздер сәйкестендірмейсіздер, мына жерге әріптерін қойып шығасыздар. Келесі енді бұл спортқа қатысты әңгіме болды. Енді reading тапсырмасына келейік. Бұл жерде take me out to the ballpark, бейсбол алаңына
апар, мені бейсбол алаңына апар деп аталады. Бұл жер бейсбол туралы болады бұл әңгіме. Жалпы алты сұрақ беріледі. Біздер не істеу керекпіз? Қай параграфте айтылғанына әңгімелер, мына сөйлемдер қай параграфте айтылды. Біз соған, яғни міне мына жерде 4 параграф бар. Осы A, B, C, D әрпін осы бос орынға қою керекпіз. Establishes the emotional importance of baseball for fans. Фанаттар үшін маңызды эмоция қай параграфте айтылады. The origins of baseball, бейсболдың шығу тарихы. The rules of playing the game, ойынның ережесі қай параграфте айтылады. The facilities, жабдықтар осы бейсболға не керек, сол қай параграфте айтылады. The changes happening to baseball, бейсболдың өзгеруі туралы қай жерде айтылады. Part of people's life, адамдардың өміріндегі бөлігі, адамдардың өмірінің бөлігі қай параграфте осындай сөйлем айтылған. Міне біздер соған әріптерін қойып шығу керекпіз, иә. Жалпы бұл мәтіннің барлығы бейсбол ойыны туралы. Міне осы 6 сөйлемге жауап беру арқылы біз оның мазмұнын ашамыз деген ойдамын. Енді establishes the emotional importance of baseball for fans, яғни фанаттар туралы B параграфында айтылады екен. Бұл жерге біз B-ді қоямыз. Бұл сөйлемнің дәлелі, неге біз B вариантын алдық? Тыңдаңыздар. Going to baseball games is a way of life for many fans. They sit in the stands on hot in sunny spring and summer days, eat hot dogs or popcorn, sip cola or lemonade, and enjoy the game. Осы сөйлемнің де өзі бірінші сөйлемнің дәлелі болып отыр. Неге біз B вариантын белгіледік? Яғни фанаттар үшін бұл жер фанаттар не істейді? Ыстықта да, суықта да, шуақты жаңағы көктемнің уақытында да осы фанаттар келеді, иә, осы жерге хот-дог, попкорн, кола, лимонадтарын іше отырып, нені ойынды қарайды, ойын қарағанды жақсы көреді, иә, міне B вариантында айтылған. The origins of baseball, бейсболдың шығу тарихы, C варианты, екіншісінде. Неге C? Себебі, міне қараңыздар, modern baseball began about 150 years ago in New York. Осы сөйлем дәлелі. Яғни жаңа заманауи бейсбол осыдан 150 жыл бұрын басталды. Бір ғасыр 50 жыл, Нью-Йорк қаласы Америка құрама штатында жаңа неге айнала бастады? Танымал спорт түріне айнала бастады. Міне осыдан шығу тарихын осыдан 150 жыл бұрын шыққан екендігі белгілі, сондықтан C вариантын. Келесі the rules of playing the game, яғни ойынның ережесі D параграфында айтылған. D. Неге D варианты? Яғни міне the game of baseball is divided into 9 parts called innings. Подача деп аталатын ойын неден тұрады? 9 бөлімнен тұрады деп басталады. Міне ереже осы ойынның ережесі осы сөйлемнен ақ дәлелі, D варианты. The facilities, яғни құрал жабдықтары осы бейсболға нені қолданылады? Ол C вариантында айтылған. Baseball is played with a bat, which is thick about, міне осы құралдардан кейін міне metal of wood and a small hard ball. Міне осыдан кейін бейсболдың құралдары екендігінің дәлелі C варианты. Құралдары айтылып жатыр, Келесі the changes happening to baseball, өзгеріске ұшырағаны, ол мына E вариантында айтылып тұр. Үлкен әріппен жазайық. E әрпі, міне мына сөйлем дәлелі. It is slowly changing, жай өзгеріске ұшырады. Яғни бұл жерде baseball is a much loved national sport in the USA, Америка құрама штатының өте сүйікті ұлттық ойыны. Ол оңтүстік Америка мен Японияда танымал өте, It's a way, not many baseball teams exist in Europe today. Тек қана Еуропада қазіргі таңда көптеген не емес, бейсбол командалары жоқ. Ол қазір кішкене өзгеріске ұшырады. Осы сөйлем дәлелі E варианты екендігі. Part of people's life, адам өмірінің бір бөлігі туралы айтылды. Ол B вариантында. Мына сөйлем дәлелі бола алады. Adults and children make attend games and it's sport that everyone seems to love. Everyone seems to love. Барлығы жақсы көретіндей, яғни үлкен адамдар да балалар да не істейді? Осы ойынға қатысқысы келеді және бұның барлығы жақсы көретін спорттың түрі, спорт деп айтып жатыр, Міне осы сөйлем дәлелі бола алады. Сонда алтыға B варианты. Келесі енді біздер жазылымға және айтылымға тоқталамыз. Жазылым кезінде сіздерге екі топик беріледі. Біреуі Қазақстанда кең таралған хоббидің
түрі. Және екінші топик ол олимпиада ойындары туралы. Енді мен сіздерге қазір ұсынып отырғаным хобби туралы, кейін сіздерге олимпиада туралы баяндамамды ұсынатын боламын. Read an article to win a paper describing the most popular hobby in Kazakhstan nowadays using appreciate grammar trying to mention this question. Үш сұрақтың жауабын қамты дейді. Яғни қазіргі жас ұрпақтарға Қазақстанда кеңінен жас ұрпақтар арасында кеңінен таралған қандай хоббидің түрлері, неге маңыздылығы, яғни басты мақсаты, және сенің хоббиің қазір жаңа танымал деп жатқан хоббилардан басқа ма, әлде сондай ма, соны жазасыз, яғни өз хоббиіңіз туралы кішкене ақпарат бересіз. Міне осы тақырып аясында сіздер баяндама жазу керексіздер. Мына жерге тақырыбын жазуға ұмытпайық, тақырыбы былай болады: The most popular hobby in Kazakhstan. Осылай аламыз. Міне бірінші параграф, бірінші абзацта хоббидің не екендігі туралы айтылса, екіншісінде жаңағы most popular hobby, өте танымал хоббилар Қазақстанда қандай, сол туралы жазылған. Содан кейінгі playing computer games, ол жаңа кеңінен таралған хоббилар туралы ақпарат беріледі. Өз хоббиің жазылады. Міне my hobby are singing, drawing and dancing. Егер өзгертемін десеңіздер, мысалға менің хоббиім ән айту, сурет салу және билеу болса, сіздердікі тек қана компьютер ойыны болуы мүмкін. Ол кезде my hobby is playing computer games деп өзгертесіздер мына жерде. I'm fond of singing, I'm fond of playing computer games дейсіздер. I'm fond of singing not only in Russian but in English too. Мен тек қана әнді орыс тілінде айтпаймын, ағылшынша да айтамын. Сіздер осы ағылшынша, орысша деген орын өзгертуге болады. I like to perform before the audiences. Яғни мен үлкен сахнада ән айтқанды жақсы көремін. I like drawing because, яғни өз хоббиің туралы айтып кетіп жатырмын. Енді әрі қарай I wanted to know what hobbies have changed at our school. Мен білгім келеді, біздің мектепте жасөспірімдер қандай хоббиға қызығатын деп осы жерде балалардан интервью алдым. Сонда көпшілігі the most popular hobbies are listening to music. Көпшілігі музыканы тыңдауға, browsing the net, сет ақтарып, яғни компьютерде отыру, doing спортпен шұғылдану, фотоға түсіру және компьютер ойындарын ойнау екен. Яғни сауалнама алған кезде осындай оқушылар осы ойындарға көбірек көңіл бөлген екен. Осы ойындарды белгілеген екен сауалнамасында. Міне students listen to music because it helps to rise mood, to relax, демалу үшін және көңіл көтеру үшін оқушылар не істейді екен, музыка тыңдайды екен. Не үшін? Сол хоббимен айналысатындығы туралы айтылған бұл жерде. Және sports helps to fit, teens take photos because they want to try themselves. Спорт туралы кішкене айтылды. Соңғысында in general I consider it's necessary to have a hobby or favorite thing to do because in this case you don't waste your time doing nothing. Қорытындылай келе мен түсінгенім, хобби ол сенің сүйікті ісің және оған уақыт кетті деп санамайсың, себебі бос отырғаннан жақсы деген мағынада. Бұл жерде мен хобби туралы көрсеттім. Егер мына жазу көрінбесе, сіздерге астына описание немесе комментарийға қалдыра кетемін осы мәтінді. Дегенмен сіздер осы видеоны қарап тыңдаңыздар, себебі не айтып жатқандарыңызды білу керексіздер, не жазып жатқандарыңызды. Әрі қарай енді екінші топикке тоқталайық. Екінші топик таңдап жазатын болсаңыздар, бұл жерге де баяндама, яғни сіздер не жазу керексіз, баяндама жазу керексіздер, яғни спорт олимпиадасы туралы Қазақстанда кімдер қатысқан деген сияқты. Және мына үш сұрақтан сіздер ауытқып кетпеу керексіздер. What is the Olympics folks? Бұл жерде олимпиада ойының мақсаты, How did our sportsmen perform? Қалай қатысты? Why is it important to participate in such events? Неге бұндай шараға, бұндай олимпиада, тағы басқа шараларға қатысудың маңыздылығы, неге басты маңыздылығы? Енді сіздерге манағыдай параграфке бөліп көрсетейін. Яғни осы сұрақтардың жауаптары қай жерде қамтылды. Жалпы бірінші абзацта жалпы олимпиада ойының мақсаты, жалпы олимпиада кейін ойыны немесе Olympics leading international sportings. Бұл ойының жалпы мақсаты жаңа елдерді 4 жыл сайын істеу, елдердегі спортсмендерді, спорт адамдарын, спорт адамдарын жинап не істеу, жарыстыру. Яғни осы туралы айтылды. Содан кейін жалпы Қазақстанның спортсмендері туралы және қазақстандықтар қашан қатыса бастады. Міне мына екінші абзацтан бастап, міне мен белгілеп отырғаннан бастап, және мына жерден бастап Қазақстанда кімдер қатысты және кімдер неше бронза медаль, жаңағы неше елден неше адам медаль алды деген сияқты кімдер, солар айтылды. Содан кейін үшіншісінде маңыздылығы неде дегенде былай жазып көрсеттім. Яғни
жалпы қорытындысында it's a great honor for each country to take the Olympic Games. Олимпиада ойынына қатысу әр ел үшін үлкен құрмет. It's a great honor to be winner. Не дейді? Жеңімпаз болу үлкен құрмет. It's a great honor to fame of our country. Біздің елді таныту, атағын шығару үлкен құрмет. It's a great honor when plays our anthem. Яғни ол үлкен құрмет. Неміс гимн ойнап жатқан кезде ол үлкен құрмет деген сияқты сөйлеммен аяқтадым. Яғни маңыздылығын. Иә. Міне барлығы қамтылды, барлық сұрақтар мен сіздерге көрінбесе комментарий описание сыймас описание комментарийге жазып отырамын, бірақ мұқият сіздер тыңдап отырып жазарсыздар. Енді әрі қарай speaking card, яғни айтылым 8 билет болады. 8 билеттің ішінен біреуін таңдап сіздер сол сұраққа жауап бересіздер. Мен сіздерге қазір әрқайсына тоқталып өтетін боламын. 8 билет таңдайсыздар. 8 билетте әр билетте 4 сұрақ болады. Бұған да 6 ұпай берілетін болады. What kind of indoor games can you recommend to your friend? Досыңа қандай жабық алаңда ойнайтын ойындарды ұсынатын едіңіз? I'd recommend chess to my friend. Мен шахмат ойынын ұсынар едім. Бірінші сұрақтың жауабы. Келесі, how can it influence him or her? Оған қалай әсер етеді? This game does not involve any major physical movements like other outdoor games, but a chess player has to use your brain and make game plans to defeat the opponent. Яғни бұл ойын басқа ашық алаңда ойнайтын ойындар тәрізді ешқандай физикалық қозғалысты қажет етпейді, бірақ бұл мидың қозғалуына үлкен көмегін береді және қарсыласын жеңуге жоспар құруға көмек береді деген мағынада. Яғни миды қозғалтады. Келесі, are there any types of sport that you watch but do not play? Which why? Спорттың түрі бар ма? Сен яғни қарайтын, бірақ ойнамайтын қандай спорт, неге? There is a football. I watch this game on TV, but I don't play because in city where I live there isn't any coach. Яғни бұл футбол, мен оны теледидардан қараймын, бірақ ойнамаймын себебі мен тұратын қалада ешбір не жоқ, тренер жоқ. Келесі, which game or sport is the most popular in a country? Why? Сенің еліңде қандай спорттың түрлері өте танымал, неге? Тоғызқұмалақ, chess, football, volleyball are the most popular in my country because sport is the best and shortest way to get more healthy. Everyone should, тасымалдаған кезде қараңыздар, should do all, екеуі бір сөз, should do all he or she can to stay healthy and choose the sports he or she is interested. Interested болады, мына жерде қосылады. Яғни бұл жерде спорт туралы кішкене мағлұмат бердім. Тоғызқұмалақ, шахмат, футбол, волейбол біздің елімізде өте танымал, кеңінен таралған, себебі спорт адамның денсаулығын нығайтуға көмек береді және бұл қызығушылығымызды арттырады, немесе қызығатын спорт, яғни солай жаздым. Келесі, екінші билет, what kind of team games can you recommend to a shy person? Ұялшақ адамға қандай командалық ойын ұсынар едіңіз? I would recommend some lively and fun games such as football, volleyball, basketball. Мен кішкене бұл жерде живой дегенді білдіреді, қызықты ойындар ұсынар едім. Футбол, волейбол, баскетбол сияқты командалық ойындар ұсынар едім. How can it help him or her? Ол қалай көмектеседі? Мына жерде S жазылмай қалған, қалай көмектеседі? Яғни ұялшақ адамға this team games will help the shy person to have more fun. Көп күлдіртуге, көп ұялшақ адамды ашылуға көмек береді деп айтайықшы. Келесі, what are the advantages of team games? Осы топпен ойнайтын жаңағыдай футбол, волейбол деген бар ғой, командалық ойынның пайдасы қандай? The fact that they play in a company and communicate more lively rather than online. Онлайн қарағанда живой, яғни көп қарым-қатынас жасайды, командалық ойындар көбінесе ақылдасады, компаниямен көп жұмыс жасайды топпен. Сондықтан бұның advantages осы. Келесі, why is team work important and everyday life? Жалпы өмірде командалық жұмыстың маңыздылығы. Because a person must communicate with other people. Адамдар себебі не істеу керек? Бірімен араласу керек. It helps first of all your personal development. Және ол жеке тұлға ретінде дамиды деген мағынада жаздым. Келесі билет сұрақтары. Should people choose a hobby according to their personalities? Why? Мінез құлқына қатысты хоббиді солай таңдау керек па? Why? A person should choose a hobby with his personalities because a hobby is first of all a favorite pastime at your leisure for yourself. Өзің үшін жасайтын хобби болғандықтан міндетті түрде өзіңнің характеріңе, мінез құлқыңа байланысты болу керек. Себебі сіз спортқа жақын болмасаңыз, сіз спортты хобби деп санамайсыз, сіз музыкаға сондайға жақын болсаңыз, немесе блогер болуға жақын болсаңыз, сіз барып спортты хобби қылып таңдай алмайсыз. Сіз ол кезде жаңағы видео монтаж жасауға, немесе музыканы монтажировать етуге сондайға жақсы боласыз. Сондықтан міндетті түрде personalityға байланысты екен, қатысты екен. Келесі,
What kind of outdoor activity can you recommend to a self-confident person? Өзіне сенімді адамға ашық алаңда ойнайтын қандай іс-әрекетке кеңес берер едің? For a self-confident person, I would advise such a hobby as well as a sport like mountaineering. This is a sport in the active recreation, the purpose of which is to climb the tops of a mountain. A courageous person will be interested. Яғни бұл жерде өз-өзіне сенімді адамға көбінесе альпинизмді не істеу керек, таңдау керек деген ұсыныс білдіріп жатырмын. Бұл өте жаңағыдай неге таудың басына шығатын, яғни бұл жерде басты мақсаты альпинизм таудың басына шығу деген сияқты, және осындай өз-өзіне сенімді адамды қызықтырады деген мағынада жаздым. Келесі how can it influence, яғни how can it деп тұрған жаңағы нені mountaineering, яғни альпинизм туралы айтамыз, ол адамға қалай әсер етеді. Mountaineering is a hobby can ultimately give a person an improvement in physical fitness, the development of strength and endurance. Күшке және сенімділігін арттырады және өз формасында физикалық несін жетілдіреді, күшін және төзімділігін жетілдіреді деген мағынада, және өз формасында сақтап қалады, физикалық жағдайы тұрақталады деген мағынада жаздым. Келесі how much time should be spent on this hobby? Осы хоббиге қанша уақыт кетеді? You need to devote a lot of time to this hobby because firstly this requires preparation and secondly it will take a lot of time when traveling in mountain areas. Яғни осы таудың аумағында көптеп саяхаттау, оған тауға шығуға көп уақыт кетеді, себебі оған дайындалады, біріншіден құрал жабдықтарын дайындайды, немесе өзі кішкене дайындалады, содан яғни сол үшін көп уақыт кетеді деген сияқты сөйлем етіп жаздым. Енді әрі қарай мен сіздерге word ретінде дайындап қойғанмын. Соны әрі қарай осы types of outside hobbies do you enjoy? Қандай сыртқа ашық алаңда жасайтын хобби түрін жақсы көресің? I enjoy playing football. Футбол ойнағанды жақсы көремін. Would you recommend to your friends? Осыны достарыңа ұсынар ма едің? Не үшін? I'd recommend it to my friends because outside activities or games are fun. Very fun деп қосылады, мына жерге very деген сөзді. Өте қызықты дегенді білдіреді. Мен достарыма рекомендация ұсыныс тастар едім бұл ойынды ойнауға, себебі ол қызықты. Do children tend to spend most of their time outdoor? Why? Балалар яғни уақытты ашық алаңда өткізу керек пе? Неге? Yes, they do. They spend a lot of time outside because there are a lot of different exciting activities which they can do with neighbor, friends or classmates. Яғни солай олар ашық алаңда уақыт өткізу керек, көптеп өткізу керек, себебі ашық алаңда, яғни сыртта өте тамаша ойындар ойнауға болады, кіммен бірге, көршілермен бірге, достарыңмен немесе класстастарыңмен бірге тамаша ашық алаңда ойындар ойнауға болады. Exciting activitiesді бұл жерде немесе exciting activitiesдің орнына games деп алмастыруға болады. Келесі will children's hobbies change in the future? What are the reasons? Яғни балалар болашақта хоббиларын өзгерте ме? Себебі неде? Yes, I think it will change because time is going forward. Мен солай ойлаймын, яғни өзгеру керек, себебі уақыт жылжып жатыр, уақыт өтіп жатыр, уақыт жылжығасын заман өтеді, заман өзгереді, соны айтып жатырмыз. Келесі сұрақ жауабы бірінші сұрақ. What hobbies are popular among teenagers? Жасөспірімдер арасындағы танымал хоббидің түрлері. I think that editing videos, photos and playing computer games are popular among teenagers. Яғни мен ойлаймын, видеоға, фотоға монтаж жасау және компьютер ойындарын ойнау жасөспірімдер арасындағы танымал хоббилар. Келесі, are there any new hobbies that you like to take up? Why or why not? Қандай да бір хобби бар ма сені айналысқың келетін және неге, не үшін? I'd like to take up editing videos, photos, because it's trending, немесе fashionable, маған нені жасағым келеді, видеоға, фотоға монтаж жасағым келеді, себебі ол қазір трендте, Келесі сұрақ, do you think a hobby is different from a sport? Which hobby seems unusual to you? Сен үшін ерекше хобби қандай? Extreme ironing hobby is unusual to me. Экстремалды ironing, үтіктеу, киімдерді үтіктеу, ол ерекше хобби мен үшін. Hobby is not different from a sport because соңғы сұрақ жауабы Do you think a hobby is different from a sport? Why or why not? Сен ойлайсың ба, хобби спорттан өзгеше деп ойлайсың ба? Я болса не үшін, жоқ болса не үшін жоқ. Hobby is not different from a sport because sport is a type of hobby. Яғни хобби ол спорттан бөлек нәрсе емес, себебі ол хоббидің бір түрі, Келесі ол менің ойымша. Келесі Describe a quality or skill you have. Сен жасай алатын дағдыны
суретте дейді мысалы неге икемің бар иә. The skill I have is popularly known as editing videos of photos. Мен жасай алатындағыда бұл қазірдегі танымал болып жатқан видеоға фотоға монтаж жасау. How has it changed over the years? Ол қалай өзгерді, яғни осыны жасадың ба, жасай келе не өзгерді? Practicing this skill I became a blogger. Осы монтаж жасап видеоға фотоға монтаж жасай отырып мен блогер болдым. Can it helps болады мына жерде. Can it helps you to be successful? Ол сені жаңағы жақсы дәрежеге жеткізді ме? Successful деген удачный, яғни сәттілікке апарды ма, қалай? Of course, I edit my own videos and photos and publish on Instagram or TikTok. Nowadays, I have 3,000 followers. Әрине мен өз видеомда, фотомда монтаж жасап, өңдеу жасап, не істедім? Оны Инстаграмға жариялап, немесе TikTokқа жарияладым. Қазіргі таңда менде 3000 нем бар, оқырмандарым бар. What other characters would you like to develop in the future? Саған қандай жаңағы мінез құлықтар ұнайды, алда болашақта даму үшін қандай не керек, характер керек? I would like характер дегенде бұл жерде не сұрап тұр? Қандай өзгеріс жасар едің деген мағынада, иә? I would like to develop my language in the future. Мен алдағы уақытта тілді дамытқым келеді деген мағынада. Келесі билет. Келесі. How would you describe your personality? Яғни личность, personality дегеніміз суретте аласың ба, суретте дейді. I would describe my personality as very outgoing and social. I'm easy to talk to and a good listener. I understand people and make friends very easily. Мен өте ашық жанмын, иә, достасып кетем, тіл табысып кетем, жаңағы жақсы тыңдай білем, адамдарды түсіне білем, достарымды түсінем және тез тіл табысып, достарды тез оңай табам деген мағынада. Is your true personality always on show or do you hide? Бір нәрсені жасырып қаласың ба, әлде ол сенің шын бейнең бе? Yes, it's true деді жаздым. Do all your family members have similar personalities? What are they? Сенің отбасыңда, яғни саған жаңа мен outgoing, яғни общительный, қарым-қатынасқа жақсымын деп жатырмын, иә? Сондай адамдар бар ма? Суреттеу керек біз отбасындағы. My brother and my mother and I have the same similarities. Бірдейміз, менің анам, менің ағам және мен бірдейміз. Соңғы сұраққа, what are the personality difference between you and other family members? Бұл жерде жаңа басқаша сенің отбасында кім бар? My dad is different. My dad is calm and intelligent. Менің әкем өте тыныш, үндемейтін адам, бірақ ақылды. Келесі сұрақ, келесі білетін сұрақтар. What extreme sports do you know? Қандай экстремалды спорт түрлерін білесің? Hang gliding, skydiving, paragliding. Бұның барлығы, яғни парашютта ұшып жүретін экстремалды спорт түрлері. Яғни hang gliding дегеніміз парашютта тігінен ұстап, өзін қалғып жүру, skydiving сүңгу, парашютпен төмен қарай, бастан төмен қарай. Келесі. Why do you think people like risky sports? Неге адамдарға осындай экстремалды спорт түрлері ұнайды? Неге риск? I don't mind there. Мен оларды түсінбеймін. Maybe to protest something, to overcome difficulties. Мүмкін қиыншылықтарды жеңу үшін бе, мүмкін бір нәрсеге қарсылық білдірген үшін бе, мен оларды түсінбеймін деп жаздым. Have you ever practiced any extreme sport? What are they? Яғни осы экстремалды спортпен айналысып немесе жасап көрдің бе, олар қандай? I have never practiced any extreme sport. Мен ешқандай да экстремалды спортпен жасап көрмедім. What type of extreme sport would you like to try in the future? Алдағы уақытта мен қандай экстремалды спорт түрін ұнатып жасағым келеді. I have never thought it. Мен оның ешқайсында ойламадым. Ешқандай экстремалды спорт түрінде ойламадым деген мағынада, иә? Еш ойламадым. Because it's not safety. Өйткені бұл не емес, қауіпсіз емес, надежный емес. I'm afraid. Мен қорқамын. It's very dangerous. Ол өте опасно, яғни қауіпті деп не істеуге болады?